Ал Ақтөбеде медициналық жабдықтар цехының құрылысы басталды. Жаңа жобаны жүзеге асыруға Беларусь инвесторлары кіріскен. Инвесторлар 200 миллион теңге қаржы бөлуді жоспарлап отыр. Цехта травматология, ортопедия және нейрохирургияда қолданылатын арнайы құрылғылар жасалады. Айта кетейік, облыс ауруханалары сынған сүйектерді бекітуге арналған титан және темір сымдарды сырттан сатып алып жүр. Енді имплантант материалдар Ақтөбеде жасалады. Жобаға қаржы құйған инвестор компания Беларусь және Ресей елдерінің нарығын 25 жылдан бері жұмыс істейді. Имплантатов, то, что вживляется в тело человека. Омыртқа, бас сүйек және басқа да сүйектер сынғанда салынатын имплантанттар адам ағзасына тез бітісіп кетеді. Облыстың медицина саласындағы әлеуетін көріп, жоғары технологиялы өндіріс салып беруді шештік. Кадр дайындау мәселесіне де көңіл бөлеміз. Жергілікті мамандарды өзіміздің елде қолданылатын заманауи әдістерге үйретеміз.